Биыл елімізде алғаш рет аналар күні тойланды. Бұл тіршіліктің тұтқасы болған барша аналарға деген құрмет. Атаулы күнге орай анаға тағзым орталығында тағылымда шара өтті. Сыр елінде елермен бірдей еңбек сіңірген аналар аз емес. Солардың бірі Жадыра Таспамбетова. Социалистік еңбегері жаны нәзік болса да уағында қажырлы қызмет атқарды. Үймен түздің жұмысын қатар ұстап, бенеттен береке тапты. Таспамбетованың бойындағы осынау қайсар мінез қазіргі ұрпаққа үлгі өнеге. Тағылымда ішірады сөз алғандар ана жайлы жылы естеліктерімен бөлісті. Анаға деген сағынышым бар. Мысалы, ішімде жүрген 2010 жылы анамыз 57 жасында қайтыс болды. Анадан алған тәрбием жетеді. Жастайымыздан тәрбиелеп өсірді. Өмірі менің атағыма, атыма кір келтірмеңдер деп өсірді ғой бастап. Атаулы күнге орай анаға тағзым орталығы үздік пост байқауын жариялаған болатын. Мереке мезіретінде байқау жеңімпаздары марапатталды. Үздік пост байқауына 50-ден аса эссе жұмыстары келіп түсті. Өте қуантатыны, біздің Қызылорда облысынан бөлек өңірлер, Батыс Қазақстан, Түркістан облысынан көптеген жазбалар келді. Әр бірінің орны бөлек, бір эссенің мазмұны бірінен ерекше. Мен өзімнің эссемде қазіргі заманда қаншалықты жаһандану дәуірі болғанменен ешқандай технология, ешқандай жасанды интеллект ананың жылуын, ананың сезімін шынайы алмастыра алмайтын жеткізгім келді. Осы жастардың тілмен заманауи креативті ойды қосып, өзімнің анама деген жылы сезімін жеткізгім келді. Менің анам негізінде өзі журналист, әрдайым маған адам бол, адал бол деп үйретеді. Мазмұнды мерекені биыл еліміз алғаш рет атап өтті. Түгел тіршіліктің тұтқасы болған аналар қашанда құрметті. Ал ұлттық құндылықтарды ұлықтауды мұрат еткен орталық ана болмысын насихаттауды жалғастыра бермек. Азамат Айусхан, Қозы Көрпеш, Асыр Аралы, Қалымжан Қожақ, Пеке Бұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.